бізге репродуктологтарға әртүрлі жастағы қыз-келіншектер келіп жатады, қаралып жатады. Соның ішінде ең жиі қазіргі кезде келіп жүрген пациенттер бұл 40 жастан асқан пациенттер. Біздің пациенттердің сұрағы: климакстан кейін, климакс кезінде әйелдер жүктіл бола ала ма, бола алмай ма? Бұндай пациенттерге біз эко жасай аламыз ба, жасай алмаймыз ба деген сұрақтар жиі болып жатады. Репродуктолог маман бірінші гинекологиялық тексеріс жүргізеді, одан кейін барлық анализдерін алып көреді, сонымен қатар гормональды өзгерістері бар ма жоқ па, содан кейін соматикалық аурулары бар ма жоқ па, соны алдымен көріп алады. Егер де ешқандай қарсы көрсеткіш болмаса, денсаулығы жарап тұрса, климакс кезінде де біз эко бағдарламасын жүргіземіз, жүктілік алып жатамыз. Осы жақында менде 49 жастағы келіншек болды. Ол кісіде 20 жылдай бедеулігі бар. Алдында 2 баласы бар. 2 балалары 22-20 жаста. Барлық тексерістен өтіп, нәтижесінің бәрі оң болып, дұрыс болып, ол кісіге эко бағдарламасын жүргіздік. Соның арқасында қазір 49 жастағы менің пациентім жүкті. Жүктілігімізді қарап жатырмыз. Кішкентай бөпеміз 9-10 апталық, жүрек соғысы бар. Жақындатып қарасаңыздар болады. Әне жүрек соғысы соғып отыр. Қазір соны тыңдайық. Әне. Міне жүрек соғысы. Жүктілік бойынша учетқа тұруға жіберді. Сондықтан біздің пациенттерге айтатынымыз, егер де жасыңыз келіп тұрса да, егер де жүкті болғыңыз келсе, келіңіз, қаралыңыз, әр пациенттің жағдайына қарай, денсаулығына қарай өз қызметімізді көрсетеміз.